Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз қазір Қазақстанның халық әртісі, дирижер Базарғали Жаманбаевтың Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияда өтіп жатқан шеберлік дәрісіне келіп тұрмыз. Ұзақ жыл шәкірт тәрбиелеп, ұлттық өнерге үлес қосып келе жатқан ұстаз білгенін үйретуден әлі де жалыққан емес. Базарғали аға, сіздің өткізіп жатқан мына шеберлік дәрісіңізге қазір куә болып тұрмыз. Жалпы жақсы дирижер болу үшін музыканттың бойында қандай қасиет болу керек? Мен 40 жылдан астам осы жаттығу жасап жатырмын. Осылардың бәрі жаттығу енді мына дирижерларға. Дирижер жақсы болу үшін біріншіден құлағы есту керек. Екіншіден ақылды болу керек. Үшіншіден әдемі болу керек. Төртіншіден тәртіпті болу керек. Соның барлығын қосқан уақытта менің ойым бойынша дирижерлар шығуы мүмкін. Базарғали Әжіұлы Римский-Корсаков атындағы Ленинград мемлекеттік консерваториясында білім алып, хор дирижері мамандығын меңгерген. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында 46 жыл бойы қызмет етіп келеді. Аптасына 2 рет өткізілетін осындай сабақтардан үйренеріміз көп дейді студенттер. Біз 45 минут сабақ болған кезде біз оны барлық жаттығуларын меңгере алмаймыз. Ал мына жерде ол 25 жаттығудан астам бізге жаттығулар береді. Содан біз өте өзімізді жеңіл сезініп, қолымызды жөнге келтіріп, сөйтіп қатты жақсы дайындаламыз. Колледж бітіріп келгелі сол айға түсіп, содан көп нәрсе үйреніп, сол постановкасын барлығын үйреніп жатырмыз. Базарғали ол студент деп қарағанда өзінің баласы сияқты қарап, өзінің ақылын айтып, жалғыз осы музыка саласында ғана емес, өзінің ақылын айтып, несін айтып, жаман нәрсе істеме, жақсы нәрсе істе, барлық оймен санасады адамды. Варшава, София, Бухарест қалаларында тәжірибеден өткен дирижер қазақ опера өнерінің өркендеуіне үлес қосты. Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театрында Құрманбек Жандарбеков, Қанабек Байсейітов, Шабал Бейсекова, Каукен Кендетаев секілді сахна саңлақтарымен бірге қызмет еткен. Ахмет Жұбанов, Латиф Хамиди, Сыдық Мұхамеджанов, Еркеғали Рахмадиев, Ғазиза Жұбанова, Жолан Дәстенов сынды тұлғалар жазған туындыларды қоюға қатысып, ерекше тәжірибе мектебінде шыңдалдым дейді дирижер. Кісілерді осы уақытқа шейін есіме алам, о кісілердің айтқан сөздері, о кісілердің маған үйреткені көз алдымда тұр, көз алдымда. Кісілерменен үлкенірек болғанменен бірге жұмыс істеп кеткен уақытта кәдімгі құрдас сияқты. Біреуіміз аға, біреуіміз іні, біреуіміз апа, сондай болып қарым-қатынастарымыз мына музыка арқылы мен солармен барлықтарымен керемет танысып кеттім. Базарғали Әжіұлының жары балет бишісі, Қазақстанның халық әртісі Раушан Байсейітова. Раушан Хатият қызы бұлбұл әнші Күләш Байсейітованың тәрбиесінде өскен жиені. Өнер табыстырған отбасы қазір немере сүйіп отыр.